Қазақ тарихында сақталған ұлы тұлғалар аз емес. Әсіресе жоңғар шапқыншылығынан елін қорғаған қаншама батырлар көзсіз, ерліктері ел есінде. Сонда ерліктің үлгісін көрсете білген батырлардың бірі Қосағалы батыр. Қосағалы батыр жайында ең алғаш ақпаратты оның ұрпағы Төрехан Қасымбаев 1973 жылдың 13 қарашасында «За коммунизм» газетінде жариялаған. Кейінде тәуелсіздікке қол жеткен шақта да баспа беттерінде батыр бабамыз жайында деректер жазыла бастаған. Авторлардың көбісі Қосағалы батырдың ұрпақтары болмаса да, батыр тұлғаға құрметпен қарап, қағаз бетіне түсіріп, естеліктер қалдырған, тіпті жыр шумақтарын да арнаған. Бұл өмірде себепсіз ешнәрсе болмайды ғой. Біздің Қосағалы батырға бүгінгі жиналып отырған жағдайымыз, Қосағалы біздің қазақ халқының атақты батырларының біреуі. Соның еді мына кесенесі салынып, біздің елбасына тәуелсіздік келгеннен кейін осының барлығы да істеп жатқан жұмыстарымыз тәуелсіздіктің арқасы деп есептейміз. Тәуелсіздік болмаса, әрине бұндай темалар басталған емес бұрын. Мінекей Алла біздің қазағымыздың басына үлкен қонған бақытты тәуелсіздіктің арқасында кешегі тәуелсіздік күнін алғаннан былай қарай өзіміздің жақсы жайсаңдарымызды барлығында бір кезде бұқтырып атын атауға болмайтын жағдайлардың барлығы жарыққа шықты. Аллаға шүкір, сонау тауан қазірет біздің осы маңайымызда. Қала берді Қосағалы батыр, Аңғал батыр, Андықожа батыр, Бүгінбай батыр, тағы Арлан Шамай деген батырларымыз бар. Нұ Абылай ханның Монтай батыр, айтайын деп отырған. Мінекей осылардың барлығы газетте жазылып, өмірбаяндары қысқаша болса да соның барлығы халыққа жетіп, мінекей енді сол халқымыз олардың аруақтарын риза қылып, кесене салып, сондай мінекей көрсетіп жатыр. Күні бүгінге дейін аттар аталмай, есімдері ескерілмей келе жатқан арыстар қаншама. Жүрек жұтқан батырлардың бірі Қосағалы Төлегұлы жайлы біреу білсе, екіншісі біле бермейді. Батырдың өмірін зерттеп, тарихи деректерін жинақтап, ауызекі әңгімелерді іздестірген бүгінгі аға буын өкілдерінің айтқан әңгімелері бүгінгі ұрпақ үшін ертегідей көрінеді. Қосағалы көбіне көп аталмай келген себебі бұл енді дәл Абылайдың уағындағы ұлы жорықтарға қатыса қоймаған кісі. Неге десеңіз, ұлы жорықтарда бұл кісі жас болған. Содан кейінгі мынау қазақ халқына маза бермей ылғи малын тонап қарашылықпен занимать етіп жүрген қалмақтардың қалдығын, одан кейін сарттар дейміз бе, немене естектер дейміз бе, сондай кіріп кеткен халықтардың, басқыншы халықтардың бәрінен осы жерімізді, қазақ жерін тазартушы мықты батырлардың біреуі еңбегі осы Қосағалыда. Ең соңғы қалған әлгі қалмақтардың да барлығы әлгі елдің арасында жүрген тыңшы сияқты жүргендердің барлығын жинап, елдің батырларыменен тізетін біріктіріп, сонау елестерін арман қарай асырып салған Қосағалының еңбегі мінекей осында жатыр. Өңірдің құрметті азаматы қоғам қайраткері Айдос Әбутәліпов Қосағалы батыр туралы деректерді жинақтап, тарихта қалған ерлік істері жайында көптеген еңбектерін жариялаған. Оның ерлігіне лайықты баға беру жолында талмай еңбек еткен ақсақал Қосағалы батыр атты толғауда жазған. Батыр бабаның бүгінгі ұрпағы бұл еңбегіне тәнті болып, алғыстарын жаудыруда. Өзі де сондай тұлғалы адам болған, 2,5 метрдей бойы болған дейді. Ал енді Қосағалының өзі шыққан тегі де осал емес. Оның әкесінің өзі де бір талай-талай еңбек жазуға тұратын адам болған. Қосағалының әкесі мынау әлгі қазақтың басынан кешкен, осын жаққа ауып келген қазақтың үлкен-үлкен руларының бастары, я болмаса көптеген адамдарды өзінің 9,000 ба, 10,000 ба сондай жылқысы болған, сол жылқысының аямаған бәлігіне де қолы ашып, сондай бір тамаша адам болған. Сондықтан ол кісіні бай төлек дейді екен. Ал енді бай төлектің өзі, мінекей осы мына Жаңғыстаудың маңайында зираты бар. Біз ана жылдары бір барып қайттық. Қосағалының енді тапырақ беріп жатқан жері мінекей осы мына Қазақ тауында. Мынау
Азат деген таудың өзі басына бұлты үйіріліп тұратын бір тамаша биік тау болмағанмен, кішкентай тау болғанымен, мұның өзінің Осман айда қазаққа, осы Көкшетау үшін әжептәуір аты аталатын бір жерді, табиғаттың бір тамаша оңды жері. Сонда жақсы берекелі жел болған. Сондықтан Азат тауын сақтауымыз керек. Мен осында бірнеше рет келіп жүргенде ол ескерткендім. Табиғаттың, қазақтың көркем табиғатты жерлерін бізді әрдайым сақтау керек. Азат тауының етегінде жерленген Қосағалы батырдың кесенесі бой көтергені игілікті іс болды. Ал осы мазардың салынуына үлес қосқан ұрпақтары Азат тауы жайында не дейді? Тыңдап көрелік. Маржан Жұбайбай ағамыз айтқан екен. Сыртыңда орыс Қытай үлкен салмақ, жаныңда маза бермейді епті қалмақ. Осы қалмақтан құтылмай біз қазақтың жағдайы келмейді. Сонда сол қалмақтарға шын батып кірісіп, сол қалмақтарды анау өзінің жеріне қуып тастаған аталарымыз осы. Қосағалы батыр сол қуып тастап еліне келгенде немере туған екен. Соны немересінің атын мынаның аты кім болады дегенде біз азат қылдық. Елімізді, жерімізді. Сондықтан бұның аты азат болсын деп азат қойған екен. Сол азат қайтыс болғаннан кейін бір жасқа, екі жасқа келгенде қайтыс. Сонда азатты, сол азат тауының басына қойып, азаттың азат болып кеткені содан деп есептеледі. Мынау қасиетті бабалардың ерлігін мақтан тұтып құрметтейді ел бүгін. Қазақтың өзі туған ұлдары сақтап қалды қазақ халқы елдігін дейді. Жалғыз Қосағалы атам ол Абылай ханның 10,000 басы болған кісі. Оның қасында Абылай ханның қазіргі тілмен айтқанда қорғаныс министрі болған Рысайұлы, Бөрілі, Құлсары әулие болған. Одан Қанайбидің қасында болған. Мұны Абылай хан өте күшті саясат ұстаған. Біздің атамыз даже мына Пугачев көтерісі көмектесуге барған. Сол жерде мынау Пугачев көтерілісінде қатысып, орыстың әскерін сырып тастаған. Пугачев кәдімгідей біздің әлгі ішкі саясатты Абылай хан жақсы жүргізген ғой. Қосағалы атамызды әулие деп айтуға болады. Мынау бұл жерде Жалғызтау дейді. Ертеде аталған жері. Азатқа дейін Жалғызтау болған. Жалғызтау бұны мереке қажы дейтін осы жерде темір жолшы бар. Жақсы біледі. Қосағалы атамыз туралы да ол кісі мына кесене салып өте жақсы қолғабыс тигізді. Содан кейін мына атамыздың зерттеп әңгімелерін шығарып мынадай бір кітап шығардық. Оның үстінде де ауыз әңгімелер көп бар. Сондықтан біз мына рухани жаңғырудың аясында біз мақсатымыз ұрпағымызға осы бізге дейін болған ата бабаларымыздың еңбектерін көтеріп мына ұлан қайыр жер бізге аспаннан түсіп қойыншы. Мына үлкен жерді қорғау деген осындай батыр бабалардың арқасында. Мысалы енді қазір Дәулеткерей Қосағалы күйі бар атамыз тек қана осы орта жүзген емес кіші жүзгеде қалмақтармен ел қорғап аты шыққан. Соның бәрін біз дұрыстап зерттеуіміз керек. Тағы бір таңғалатыным Қосағалының әкесі Төлек. Біздің жетінші атамыз Төлекке кірме аталар көп. Себебі сол кезде жау шапқан жерлерде жетім қалған жетібасарларды Төлек атамыз бәрін бауырына басып алған. Соның ішінде мына азаттың өзі де сөз баяғыда болса жаугершілік драмада қолға түскен бала дейді кәдімгідей Төлектің бауырында жүріп Қосағалының қасында жүрген дейді. Яғни бұл айтатын нәрсе халықтың қамын ойлаған. Анау 300-ге мал берген баян өзі байтөлек деп айтады. Қазір біздің меценаттарға бай адамдарға үлгі болатын нәрсе. Міне біздің ата бабаларымыздың Төлек атамыздан Қосағалы атамыздан көретін осы қасиет бізге ұрпағымызды дарытатын елінің қамқор болды. Ал енді Қосағалы атамыз туралы білетін болсақ бұл енді аңыз әңгімелер көп. Оның барлығына кітапты бәрін әлемін жазысы әзіргі күмбезін тұрғызып енді ойлап отырмыз. Мынау солтүстік аймақты ел қорын батырлары деп үлкен бір ғылыми конференция өткізіп қойған ой туып отыр. Себебі мына кітапты жазып ана жақта Ағынтай Қарасай батырдың сираты бар. Мына жақта Құлсары батыр біздің солтүстіктің шекарамызды қорғап белгілеп жатыр. Біздің мақсатымыз осыны ары қарай дамытып
осы батыран тұлғасын архивтерден, мұражайлардан зерттеп, елге танып. Биология ғылымдарының докторы профессор Әйіп Рашидұлы 18-ші ғасырда өмір сүрген бабасы Қосағалы Төлекұлының батырлығын, елін жаудан қорған ерлігін жинақтап, оны әлі зерттеуді қажет ететін тарихи мұраны кейінгі ұрпақтар еншісіне қалдырып, аманат етуде. Қосағалы батыр туралы жинағының өзінде ел аузына жинаған біраз тарихи деректер бар. Мен айтайын, бұл кісінің соңғы өсиетін мен айттым ғой, шетжағасын. Бұл кітапта жоқ, мына кітапта. Сол не Рашид Сейітұлының жазып кеткен несінен оқыдым мен. Мен айттым ғой, 40 қысырақ сойыңдар деген, осына басыма осы мазар орнатыңдар, қылшық мынаға қылды қосып не араластырыңдар деп. Естімейтін сол балшығында қыл болып, інісі тау деген болған осы кісі. Ағайын деген кісі, Қосағалы үлкен тау кісі, таудың ұрпақтары біздің аржағымызда тұрады, Ақтас деген жерде. Сол тау кішкене қиянқылау нелеу болып тен былай ағасының арқасында ағасы батыр болғасын еркелеу болды ма, Қызылжарға ма, омбыға ма, бір жерге сол неге по-моему осы Қызылжардың базарына барады, барғанда бір татар әдемі не сатып тұр, мата сатып тұр екен. Сосын сатып тұрған матаны Қосағалы неде жүр, жорықта жүр, соғыста жүр, мынау бірнеше жігітпен барғанда материалды бар біреу матаны ұстайды. Соны татар ұстатпайды, ұстамаңдар қазақтар, бұл шамаларың жетпейді бұған деп, мына қымбат деп. Сосын тау ашуланып, мына бір жандағы жігітті береді ауылдан барып, 9 жылқы алып кел деп, 9 жылқы алып келеді. 9 жылқыны әкеп байлайды да, мына матаны жегіне ұстап тырылдатып алып шығады көшеге. Татар соңынан құшақта бір кесе айғайлап шығады, қайда апарасың деп. Сосын айтады әне, 9 жылқы байлап қойдым, сол осы мына матаның құнына тұрады деп сөйлейді да, аттың жанына келіп салт атқа мінерде қосып бекітікті аяғын шешіп, ана матина сол жерде татардың көші жылқыға орайды да, атқа мініп көшеді. Анау жүргендер жайлады ғой, бүкіл көшені шаңдатып сыпырып, манағы материал қызғанған материалын көшені соғып тау ауылға кетіп отырады. Қосағалы келгеннен Қосағалыға айтады, дінің сөйтті сөйтті, манағы бүкіл анау Қызылжардың шаңын көшеден сүртіп, ол кезде асфальт жоқ қой, матаны сөйтіп алып келді деп сөйлейді. Қосағалы отырып айтады, қарға мұны 9 қарала сенің малыңның басы еді ғой деп айтты дейді, бекер болған екен деп айтты, басқа ештеңе демепті. Сол Ақтастың кісілері айтады қазір ұрпақтан, содан бері бізге жыл қоспайды. Қосағалы батырдың аты аңызға айналғанына 3 ғасырға жуық уақыт өтсе де, оның батырлығымен қоса әулиелігі, көріпкелдігі деректермен айғақталады. Әруағы мықты, сүйегі асыл, тұқымы текті тұлғаның ұрпақтары ұмыт болмаған мағлұматтарды айтып дәлелдер де келтірді. Атамыз аян беріпті, атамызға аян беріп жылаңдар. Түптің түбінде бұл жер қазылады, сен бұл түбеге жатпа, майлы түбеге. Сен қасында жерге жат дейді. Содан мәнағы атамыз сосын айтады, мүрдесінде тағы аянды жылындыр. Мына қазылғанда сіздің анаңыздың мүрдесі шірмейді дейді, анасы өз береді. Менің мүрдем шірмейді, түптің түбінде сол баламның қасына қоярсың дейді. 94-ші жылы барлық Азат тауында алға таудағы күлі зират көшірілді, сонда көшірілгенде куә бар, Мереке Қажы дейді. Сонда бір әйелдің мүрдесі шірмей шыққан, төкі әлгі шүмірік тұрғанда шірген, ол көрдің ма, айтып кеткен, көрдің ма, қалай әулиелік, өзі бері жақ, кіші түбігі жатты. Сосын бұл Қосағалы батыралы ертеде 1976 жылы өмір өткелдерінде Қызылорда облысының құрметті азаматы, Кеңес одағының батыры Жәлі Қизатов жазып кеткен. Жәлі Қизатовтың мен туған жиенімін. Ел айбыны Қосағалы батыр атты жинақта батыр баба шамамен 1740-1813 жылдар өмір сүрген делінген. Ал дәл қай жерде дүние келгені жайында баспасөз және ғаламтор беттерінде өкінішке орай ешқандай ақпарат жоқ. Біреулер айтады, қазіргі мына Чистополь ауданында Қосағалы атында өзен бар. Урочище Қосағалы деген жер бар. Сол жерде туу мүмкін дейді біреулер айтады. Ол кезде де қазақтың қыстауы мен жайлауы аралар іріп тұрғалшақ болған ғой.
көшіп қонып жүрген жылына төрт рет көшетін болған қазақ. Сондықтан қай жерде туды деген сөзді мен білем дегенді айта алмаймын. Себебі нақты сол жерде бір жерде тұрған емес. Мына менің естуім бойынша осы мына қазіргі жатқан жері қыстау болды деп естідім. Шынын айту керек, үйдікіде бәрін тастап осында Көкшетауда балаларым тұрады, қызым мен күйеуім балам тұрады. Соларға келіп ат басын тіредімді айттымыз. Осыны істейміз. Сол енді бұл жерден де 30-35 шақырым ғой Көкшетау менен көрді. Ерте заманнан бері біздің ауылдың ақсақалдары айтқан, сол таудың басында сондай батыр жатыр, сондай не ол кездерде ол батырдың кесенесі ерте заманда қойылған, не деп ағастан қойылған, қарағайдан қойылған. Сосын бердің келе ол Совет үкіметі уақытында болғанда темірден қойылған. Сосын тасында қойған. Онда сол тасында ерте ол кездерде орыстар көп болғасын, оны тасында жазып қойған. Батыр өмір деп жазып қойған екен. Сол жерде ертеде. Содан кейін артынан ол тасты бір тағы ұрпақтан келіп ауыстырды. Бірақ одан кейін мына соңғы келген мына келгенде мына осы 16 жылдар кешенесін көтергенде бір көктемде бастап сол күзге дейін бітірдік. Есі 6 метр, бай 6 метр, биіктігі 11 метр. Алып денелі батырдың азаттауында жерленуі бүгінгі ұрпақтар күшімен кесенесінің бой көтеруі бекер емес. Тербетусіз қалған бесіктей болып жатқан бабамыздың бейіті бүгінде жарық күмбезге айналды дейді баба рухына тағзым еткен ұрпағы. Осындағы менің інім бар, Айып деген жігіт. Сол осының барлығын ыңғайластырып, ұйымдастырып, соның барлығын жігіттердің бәрін жинап, соған неткен бас болған сол менің інім. Енді соның алғы, енді ертеден ата-бабамыздан, енді біздің есқақты біз көргеніміз жоқ. Айыптың әкесі Рашид, менің әкемнің ең кішінісі, оқыған өзі сондай бір талантты жігіт, естіген сол менің әкемнен тыңдаған шығар. Содан кейін әжеміз болған, әжемізден тыңдаған шығар. Содан кейін үлкен кісілерден тыңдаған. Біздің өзіміз басқа жұмыспен кеттік те, оның әлгі агроном, өзі агроном болса да сөзге құмар. Ерте мынау елдің тарихын, елдің келегі бұрынғы болған барлығын соны білгісі келіп, соны іздеп жүретін жігіт сол. Сол ата-бабамыздың жағдайын біліп, соған неткен сол Айып. Жауға шауып қалың қолды басқарған қазақ батырларын танып білу, терең зерттеу, олардың өмірін жан жақты ашу, ерліктерін өскелең ұрпаққа үлгі ете отырып, неғұрлым шынайы көрсету көптеген тарихи деректерді жинауды қажет етеді дейді атасын қадір тұтқан қосалы батырдың ұрпақтары. Қазір біздің елімізде рухани жаңғыру деген үлкен бір жақсы бағдарлама жүзеге асып жатыр. Осының аясында адамға жаңа үлкен ой артылады. Мысалы, біз өзіміз бәріміз бала болдық, сол кезде істейтініміз осы азат деген тауда басымызда біз атамыз жатыр деп. Бірақ өкінішке орай біз оны ешкім әкеліп оны көрсетіп ол туралы әңгіме болмады. Тек қана аңыз естідіміз. Құдайға шүкір 2006 жылы сондай бір Айдос ағамыздың әңгімелерін естіп, сосын ас беріп жатыр деген, ал тұңғыш рет сол жылы осы Азат тауына келіп ұрпақтар жиналдық. Сол кезде тас қойылды. Сонда бірінші рет атамыздың зиратында болып Құран оқыды. Сонда ой туылды. Егер біз атамызға лайықты күмес тұрғызбаймыз. Сол кезде ұрпақтарымен айтып, ақылдасып барлығы да бір ауыздан қолдады. Мен енді Құдайға шүкір көп түкесі көлдік, барлығымыз бірін ұйымдасып, міне қазір үлкен кесене күмес тұрғызып отырмыз. Жердің барлығын ата-бабамыз сол қорғап тұрған. Мынау осындай ұланғайыр даланы ұстап тұрған біздің ата-бабаларымыздың ерлігінің барлығы сол бірлік. Саусағыңменен біреуді түртетін болсаң, саусағыңды сындырып аласың. Егер жұдырықты ұстап тұрып ұратын болсаң, сен онда жеңілмейсің. Сол сияқты міне біз жекеленбеуіміз керек, бірлігіміз керек. Бірлік болсақ, жұдырық сияқты бірдей болатын болсақ, бізге ешкім тие алмайды деп міне ата-бабамыз солай шыққан. Біздің атамыз айтқан, бөлінгенді бөрі жейді. Бірігу керек, бөлінбеу керек, бірдей болуымыз керек деп. Осы ұланғайыр жердің бәрін қорғап тұру үшін қазақтың барлығы бірігіп осы уақытқа жеткізгенінде. Батыр бабаларымыз білектің күшімен, найзаның ұшымен жан кешіп жүріп, ұланғайыр жерді жау қолынан аман алып қалған. Сондықтан олардың алдында бүгінгі ұрпақ басы иіп, есімдерін жаңғырту міндеті солардың мойнында екенін ұмытпағай.